Елімізде таза бейсенбі экологиялық акциясы басталды. Президенттің таза Қазақстан жалпыұлттық бастамасы аясында Аманат партиясы бұл акцияны әр бейсенбі сайын ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Бүгін партияның 12 мың мүшесі мен жастар рухы жастар қанатының белсенділері республика бойынша аумақтарды тазалауға шықты. Таза бейсенбі экологиялық акциясы жайғана есеп үшін жұмыс емес. Аманат партиясы әуелі елді мекендердегі ластанған аумақтардың картасын әзірледі. Соның негізінде республика бойынша 475 учаске анықталды. Олар жол бойы өнеркәсіп аймағы, тұрғын аудандар, әлеуметтік нысандар және басқа да көптеген орындар тазалық жоспарына енді. Мысалы, Астана қаласының белсенділері қыстай қар төгілген орынды қоқыстан тазартты. Іс-шараға парламент мәслихат депутаттары мен белсенді жастар қатысты және сол маңдағы ынталы азаматтар қол көмегін берді. Нәтижесінде бірнеше гектар аумақ қоқыстан тазарды. Біз осы Таза Қазақстан жобасының аясында Таза Бейсенбі акциясын бастап отырмыз. Бұл жерде өздеріңіз көріп отырғандай осы көшедегі қоқыс тастаудан бастап, судың ысыраптығы, жалпы айналадағы экологияға тазалықпен қарау секілді үлкен ойлар жатыр. Бұл шараға Алматы қаласы да қатысып белсенділік танытты. Акцияға 300-ге жуық адам жұмылып, бір мезетте 1 гектар аумақты қоқыстан тазартты. Мақсат қоршаған ортаны сақтап, экологиялық мәдениетті қалыптастыру. Көкшетауда Аманат партиясының 100-ге жуық қызметкері мен еріктілері Бұқпа тауының бөктерін күл қоқыстан тазартты. Бұл жұмыс әлі де жалғасады. Алдағы күндері тарихи мәдени ескерткіштердің айналасы абаттандырылмақ. Кейін өзен көлдердің жағалаулары тазартып, қала көшелерін көгалдандыру жұмыстары басталады. Таза бейсенбі науқанынан сірелі жұрты да шет қалған жоқ. Қызылордалық еріктілер Аманат партиясы облыстық филиалының өкілдері мен белсенді жастар Батырхан Шүкенов атындағы саябаққа келіп демалыс орнын тазалады. Қоқыстарды шығарып, ағаштардың құраған бұтақтарын кесті. Жалпы тазалық шарасына 50-ге жуық адам атсалысты. Аманат партиясы бастаған таза бейсенбі акциясы апта сайын ұйымдастырылады.